Қазақтың атын республикаға қайтара алмай жүрген мәжілісмен Азат Перуашевтың депутаттық сауалда жолдаған ұсынысы қарсылыққа ұшырады. Өткенде ғана қараны қара, ақты ақ, қазақты қазақ деп. Қазақстан республикасын Қазақ республикасын ауыстыру туралы айтқан жалынды сөздері аяқсыз қалатын секілді. Тіпті бүгін Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев өзге де мәселелер, яғни проблемалар жетерлік деп ойын қысқа қайырды. Нет никакого смысла и никакого основания переименовывать это государство. У нас других проблем много. Қалай дегенмен үкіметке жолданған Перуашевтың сауалында ондағылар бір айда жауап беруі тиіс. Алыстан деген жалғаумен 20 жыл бойы күресіп келе жатырмыз деген саясаткерлер тарихи әділдіктің орнауынан үмітті. Екі сенатор Уәлихан Қайсар кеңестік қиын заманда да аяусыз репрессия мен зұлмат соғысы кезінде де қазақ сөзі әйгіленіп тұратын еді дейді. Оған мүлде қарсымын Тоқаевқа, өйткені Корея мысалы, республиканы біз неге Кореястан демейміз? Мысалы, Қытайды Қытайстан неге демейміз? Сондықтан Қазақстан деген ол, меніңше, ол мүлде дұрыс емес. Бұл Қазақ республикасы, Қазақ мемлекет, Қазақ жер, Қазақ республика болу керек. 1465 жылы Қазақ хандығы құрылғанда Стан деген жұрнақ болған жоқ. Тіпті қанқұйлы Сталин заманында еліміз Қазақ советтік социалистік республикасы деп аталып келген. Тоқаевтың ол атауды білмеуі мүмкін емес.